Еліміздегі аграрлық реформа қалай жүргізілуде? Қазақстандықтардың шикізат пен азық-түлікке қоятын талаптары қандай? Жалпы алғанда қазақстандық ауылдардың бүгінгі күні мен келешегінің хал-ахуалы қалай болмақ? Осы және өзге де сұрақтардың жауабын алдағы 5 минут ішінде агросектор бағдарламасынан білетін боласыздар. Армысыздар, бүгін көретіндеріңіз. Қазақстандағы су ресурсының тапшылығы ауыл шаруашылығы министрлігі еліміздегі су шаруашылық жүйесіне бағытталған жұмыстар ретін қалыптастырды. Ұн және бидай экспорты қазақстандық төңкеріс кәсіпорны Қытай және Орта Азия елдеріне өз өнімдерін тасымалдауда. Ауыл шаруашылығының статистикалық көрсеткіші. Сарапшылардың айтуынша 2040 жылға қарай Қазақстан тұщы су тапшылығына тап болуы мүмкін. Аталмыш өмірлік маңызды ресурстардың мәселесін оңтайлы шешу үшін 2020 жылға дейін жұмыс жасайтын мемлекеттік бағдарлама қабылданған болатын. Это не секрет, что водохозяйственные сооружения. Біздің шаруашылық құрылымдарымыз, гидротехникалық су жүйесіне арналған арықтарымыз 30-40 жыл бұрын кеңестік кезеңде салынғаны ешкімге құпия емес. Олардың көпшілігі қайта күрделі жөндеуден өткен емес. 2020 жылға дейін біз нормативтік шығындарды азайтуымыз керек. Сәйкесінше қайта құру жұмыстары мен су шаруашылық жүйелерінің құрылымдарын қайта жаңартуымыз тиіс. Апатты жағдайда тұрған барлық су қоймаларды, бөгеттерді, су тораптарын қайта қалпына келтіруіміз керек. Су ресурстары комитеті су жүйесінің тек қолданыстағы желісін жөндеп қана қоймай, республикамыздағы 5 облысқа 17 жаңа су қоймаларын салуды көздеп отыр. Осы және өзге де шараларға жалпы көлемі 1,5 триллион теңге қаржы бөлінбек. Бұл қаражат мемлекет және жекеменшік инвестиция тараптарынан берілетін болады. Наубайханадан бастап, нан қабылдайтын бекетке дейін кішігірім кәсіпорын қандай жолмен еліміздің ірі экспорттық компаниясына айналды? Төңкеріс нан қабылда кәсіпорынның жетістігі мен тарихы жайында толығырақ келесі сюжетте. Владимир Староженко өз кәсібін ұсақ шаруа көзінен бастады. Алғашында шағын наубайханамен қуаттылығы 10 тонна өнім беретін диірмен ашты. Ал бүгінгі күні ол Ақмола облысындағы нан қабылдау бекеттерінің жүйесін басқарады. Ал диірмен қуаттылығы бір ғана төңкеріс нүктесінде тәулігіне 250 тонна бидай өндіруге қауқарлы. Біз бұл жобаны қолға алдық, себебі мемлекеттің қолдауын сезіндік. Тағы да қосымша екі нан қабылдау бекеттеріне мемлекет өз тарапынан кезекті қолдауын көрсетті. Владимир Староженконың айтуынша, ол 90-шы жылдардың басында мұндай көмекті тек армандайтын. Ал бүгінгі күні ол 300 жұмыс орнын ашты. Біздің жалақы тұрақты, әлеуметтік пакеттеріміз бар, жұмыс жеткілікті. Біз жұмыссыз тоқтап тұрмаймыз. Кәсіпорын басшысы шаруа қожалықтарының жағдайларында жеңілдетуді жоспарлап отыр. Бұдан былай бидай кептірудің бағасы арзандамақ. Биылғы жылдан бастап біз өзіміздің барлық бидай кептіру жұмыстарымызды сұйытылған газға ауыстырамыз. Бұл бидай кептіру бағасын екі есе арзандатады. Ал кептіру маусымында бидай құны жоғары бағаны құрайды. Өндіріс қожалығының айтуынша, мұндай игі іс бидай мен майлы дәнді дақылды қабылдау көлемін арттырып, экспортқа да оң пайдасын тигізеді. Төңкеріс кәсіпорны жыл сайын Қытай және Орта Азия елдеріне 100 мың тоннаға жуық ұн және бидай тасымалдайды. Жылы Қазақстан Республикасының ұлттық қорынан агроөндіріс кешендерінің субъектілеріне қосымша 20 миллиард теңге бөлінбек. Оның 7 миллиард теңгесі қаржылық сауықтандыру бағдарламасы аясындағы резингтік міндеттемелер мен несиенің төлемдік пайызына бағытталмақ. Ұлттық қордың қаражаты 188 миллиард теңгені құрайтын агроөнеркәсіп кешені субъектісінің міндеттемелерін созуға мүмкіндік береді. Сонымен қатар, несие жөніндегі сыйақы мөлшерін төлеу шараларына 1,5 миллиард теңге қарастырылған. Яғни бұл шаруа 2015 жылы қосымша 60 миллиард теңгені құрайтын жеке меншік инвестицияларды тартуға мүмкіндік береді. Жер қойнауы табиғи байлықтың жалғыз қайнар көзі және оның дамуына ықпал ететін ауыл шаруашылығы саласы. 24 KZ арнасынан агросектор жаңалықтарын қарай жүріңіздер. Жақсы күндерде жолыққанша аман сау болыңыздар.